Ардакты доктор Оғыз Доғанның арнасының көрермендері, амансыздар ма? Мен 15 жыл 20 елде қызмет қылдым. Сол елдерде әрқашан осы Түркияның түріктерін көргенде, немесе өзбегіміз, татарымыз, Азербайжанымыз, Кавказдың түркі халықтарын көргенде, әрқашан сезінетінім біз нағыз ағайын екенімізді. Осы білмеймін, адамды бірінші рет көргеннің өзінде құшақтай қалатынымыз бір-бірімізді. Неге? Осы мысалы елде жүріп бір-біріміздің қадірімізді түсінбейміз. Ал тура шет елге сол жат жұртта жүргенде түріктің әр баласы бір-біріне өте жақын болатынын мен өзім өміріммен дәлелдей аламын. Мысалы, Саудовский Арабияда тұрған кезімде бір араб бастық маған айтты, пәлен мекемеңе бар, сол мекемеде бір кабинетке кіргенде, сонда бір үлкен кабинетте көп адам отырады деді, сол адамның ішінде бір Бухари бар деді. Сол Бухариға өзіңнің жөніңді айт, ол саған кәдімгідей көмектеседі деді. Сосын мен енді жас кезім, енді білмеймін аса, мен айттым, көп адамның ішінде Бухариді қалай танимын. Олар арабтар біздің бүкіл Орта Азия халықтарының бәрін Бухари деп атайды. Яғни Бухараның адамдары, Орта Азия деген сөз. Имам Бухари сияқты. Сол мен мекемеге бардым. Жаңағы кіріп келсем, шын айтсам, түрім адамдарды қарасам, бір адамның түрі сондай жылы көрінді маған. Ассаламу алейкум деп сәлем беріп, мен осындай қазақ едім, осындай шаруамен келдім деп айтып едім. Әлгі адам өзбек екен, жасы 50-ден асқан о кезде. Сол кісі маған қолымнан ұстап, әр бүкіл шаруамы бірге атқарып, көмектесіп, сол мекеменің әжептәуір өзі бір бастық сымақ кісі екен. Сонда өзім таң қалдым. Адамды бірінші көрдім, бірақ бұл мені өзі туғаныдай қарсы алып, туғаныдай көмектескенде. Қай жерде барсам, осы қай Европа болсын, қай ел болсын, осы түркі, өзбегіміз, татарымыз, түркіміз, Азербайжан, ұйғырымыз бір-бірімізге сондай бір туған бауыр болып қаламыз. Тіпті Европадан менде сұрайтын, Германияда анау жаңа ғана танысқан адам бір-бірімізбен араласып сөйлесіп атқанда, жаңа жергілікті немістер айтады, сенің туған бауырың ба дейді да әлгі. Сосын біз айтамыз, жоқ, біз бауырымыз, бірақ туған емеспіз. Әлгіге түсіндіре бастасақ, таң қалады, сендер қызық халық екенсіңдер, осы түркілер. Соған айтатыным, біз қанымыз бір, тіліміз әлбетте енді кішкене өзгеріңкіреді, бірақ мен айтайын, түріктің тілі бір болғанмен тек қана диалектілер, әлгі қазақтың оңтүстік пен солтүстіктің қазағының бір тіл айырмашылығы бар сияқты, сол үшін басқа түркілермен айырмашылығымыз сондай деп есептеймін. Соған мен көп қонақ болып, көп араласқаннан кейін осы халықтардың шын айтсақ, біз мектепте оқып жүрген кезде, әлгі советтің мектебі ғой, үйде Турки деп, Турция деп көп жамандайтын мысалы. Мен үйде атамнан естіген сөзім, біз түркпіз, түріктің ішінде қазақпыз деп. Сонда мен мектепте мұғалімге, тарих мұғаліміне айттым. Менің атам айтты, біз түркпіз, біз бір халықпыз деп. Сонда орыс мұғалім бүй деді маған. Нет деді, сендер дейді, турк ол басқа, түрк ол басқа, просто бұл әлгі сөздің ұқсастығы ғана деп. Кейін мен өзім ойласам, бұл бір үлкен саясат екен, дүниежүзілік. Түріктердің арасын бөлу, түріктердің бастары бірікпесін деген сөз екен ғой. Соған айтып атқаным, міне, Аллаға шүкір, заман өзгерді. Түркі халықтар ежептәуір егемендігіне жетті. Мемлекеттер болдық. Әлбетте қазір бәріміз қосылып бір мемлекет болу деген бұл мүмкін емес, ол дұрыс та емес шығар.
Бірақ түркілердің рухани бірлігі қайда барса бір-біріне жәрдемдесу, бір-біріне көмектесу, бір-бірін қолдау. Бірақ ондай болу үшін адам әуелі өзінің ана тілін білсін, өзінің мәдениетін, өзінің дінін қадірлесін. Одан кейін сол өзіңнің ішіңдегі тәрбиең, сенің ішіңдегі тілің, иманың, мәдениетің қайда барсаң саған сол басқа түріктермен бірігуге бір үлкен код сияқты. Кәдімгідей саған біріктіретін бір күш ішіңдегі, драйвер. Ал егер сен қазақша білмесең, Алланы танымасаң, дұрыс мұсылман болмасаң, сен ешқашан басқа дүние жүзде басқа халық түріктерді көргенде, сен ешқашан олармен бірікпейсің. Оны анық біл. Сол үшін айтатыным, біз бала шағамызға үйде құлақтарына әрқашан менің атам сияқты құйып тұруымыз керек. Сен мұсылмансың, сен түріксің, ал түріктің ішінде қазақсың, ал қазақтың ішінде пәлен өзіңнің руыңды бәрін үйретуің керек. Мысалы, 40-шы жылдар мен 50-шы жылдардың арасында Индиядан, Қытайдан келген түркі, қазақ, өзбек, ұйғыр түркмендерді Түркияға апару үшін комиссия болыпты. Сол жерде әлгі беженец, босқын қазақтарды, осы халықтарды Қытайдан, Индиядан қашып, Пакистаннан қашып жүрген адамдарды Түркияға әкету үшін әуелі тексеріс қылған. Түркиядан дейді, екі үлкен түрколог профессор келіпті. Түрк мәдениетін зерттеген. Әлгі профессорлардың мақсаты бізді нағыз түрікпіз бе, түрік емеспіз бе екенін тексеру екен мақсаттары. Сонда әлгі үлкен осы аталармен кездескен кезде қазақ, өзбек, түрікмен, ұйғырлармен сонда бір сұрақ қойыпты. Екі сұрақ қойыпты. Бірінші сұрақ айтыпты, ойыншақ пен ойыншықтың айырмашылығы не депті. Сонда біздің аталардың жауабы былай екен: ойыншақ ол қыздардың ойнайтын ойыншығы, ойыншық деген ұлдардың ойнайтын ойыншығы депті. Соған осы жауапты алған профессорлар дереу хат жазған екен Түркияға, бұл адамдар нағыз түрік екен деп. Өйткені түрік еместер осындай қиын сауалға жауап бере алмайды деп. Алла тағала түрік халқымызға, түрік милләтлерімізге, дүниежүзілік түрклерімізге, милләтлерге бірлік берсін, үйімшілдік берсін, және сәттілік берсін.